Халықаралық айелдер мерекесіне орай Түркістан сарайында әдемі әлем атты ан кеші өтті. Шымкент қаласы әкімдігі ұйымдастырған мерекелік шараға шаһардағы көп балалы аналар мен қоғамдық жұмысқа белсене атсалысып жүрген жүзден астам нәзік жанды шақырту алды. Кеште мереке иелерінің құрметіне орай танымал өнер иелері өнер көрсетті. Атап айтқанда еліміздің мәдениет қайраткері Сәкен Майғазиев, Ақбота Керімбекова сынды әншілер мен бірге қалалық мәдениет ұйымының өкілдері де сахнаның сәнін келтірді. Кеште негізінен елімізге танымал композиторлардың аруларға арналған туындылары шырқалды. Ең бастысы мерекеге орайластырылған концерт санитарлық талаптарды сақтай отырып тегін ұйымдастырылды. Енді сахнаны бір жылдың көлемі болып қалды ғой деймін, кәдімгідей сағынып қалыппыз. Ақбота Керімбекованың құрметіне арнап Шымкентке қош келдіңіз деп кеш беріп отырмыз. Өте құптарлық жағдай. Мұрат Айтенов мырзаға, Шыңғыс Мұқан мырзаға, Ханзада Есен ханымға үлкен рахмет айтамыз осындай мүмкіндік берген үшін. Жұрттың көңіл-күйі, рухы бар көтеріліп қалды деп айтуға болады.